Ұлан-ғайыр атырап, Ертіс пен Еділдің, Арқа мен Алатаудың арасы, қазақтың алтын бесік ата жұрты. Әгәрәки, кімде-кім осынау қасиетті жерімізге көз алартып, шырқымызды бұзар болса, өз қанына өзін тұншықтырарымызды біліп қойған абзал. Ұлан-ғайыр атырап, Техас пен Флорида, Аляска мен Атыраудың арасы, ковбойдың алтын бесік ата жұрты. Әгәрәкей, кімде-кім осынау қасиетті штатымызға көз алартып, шырқымызды бұзар болса, өз қанына өзін тұншықтыратынымызды біліп қойғаны абзал. Бұл атағынан ат үркитін Себастьян. Оны штаттың мен, мен деген ковбойлары дуэльден ешқашан жеңе алмаған. Себебі ол құралайды көзге атқан мерген. Біздің хикаямыз осы Себастьян туралы. А, ойбай, мынау, кешіріңіздер, бұл жігіт туралы емес екен ғой. Осылайша Себастьян өмірден Себастьян болып кетті ғой.